Намаз бастау үшін бір қырған жойған бір білім керек емес, намаз бастау үшін ең біріншіден ниет керек. Сосын барып Фатиха және де қосымша кез келген сүре жанына. Бірақ сүре жеткілікті намаз бастау үшін. Фатиха және қосымша жанына бір сүре. Жаңа сіз айтқандай ат-тахиятты білсе болды. Намаз бастап кетуге болады. Жай ғана келіп сұрау керек. Қайсынан қайсысын оқимын, ат-тахиятты қай жерде оқимын, болды да. Біздің адамдар да қиындатып жібереді. Кейбір кезде бар ғой, мен келемін, біреуде мен намаз оқимын деп едім деп келеді біреу шынайы ниетімен да. Сен нені жаттадың ба жаңағы? Ішінде айтатын салауат раббана атина субханака құнут дұғасын жаттамайынша келме деп сөйтіп айтып жібереді. Анау жаңағы сөйтіп келіп тұрған адамның бүкіл несі, жаңағы ішіндегі тұрып тұрған соған деген жігерлігі, ынтасы бүкіл құртылып қалады. Сонымен мә мынаны жаттағанша қай заман деп қойшы деп